Сәлеметсіз бе? Сізді екінші сабағымда көргеніме өте қуаныштымын. Бұл сабағымыздың тақырыбы есте сақтау қабілетін дамытатын әдіс тәсілдер. Бұл видеода не айтылады? Есте сақтау дегеніміз не? Есте сақтау қабілетін қалай дамытамыз? Қандай әдіс тәсілдер бар? Оқушының зейінін қалай дамытамыз? Есте сақтау, зейін екеуі егіз. Және өлеңді 10 минутта жаттататын тәсілді көрсетемін. Бұл сабақ бірінші сабаққа қарағанда әлде қайда қысқа болады. Себебі мен ақпараттарымның көп бөлігін бүгін кешке сағат 21:00-де өтетін тікелей эфиріме дайындап отырмын. Чек-листті жүктеп алдыңыз деген ойдамын. Байқасаңыз, чек-листтің ең соңында менде 2 сілтеме болды. Сол сілтемеге кіріп, тағы да бөлек жаттығуларды жүктеп алсаңыз болады. Чек-листті мен бұрын жіберген мұғалімдерім жүктеп алып, скачать етіп, распечатка жасап, өзінің үйінде осылай қолданып отырған болатын. Бұл маған келген кері байланыс. Сіздің чек-листті сабақта қолдандым. Міне, чек-листімнің ішіндегі материалдарды оқушылармен жұмыс істетіп отыр. Бұл осыдан бір ай бұрын ба өткен марафонның нәтижесі. Енді құрметті мұғалімдер, ақпаратқа тоқталайық. Есте сақтау дегеніміз жалпы не? Неге балалардың памяті нашар? Неге нашарлап бара жатыр? Неге өлеңді бүгін жаттатасыз, ертең ұмытып қалады? Неге үйде жаттап кел, мамасына звондап, үйде жұмыс істеңіздерші деп айта береміз? Неге әдіс тәсілін үйретпейміз? Есте сақтау ол түбірінен тоқталайын, жалпы адамның 2 миы бар. Оң жақ бөлік және сол жақ бөлік. Қараңыздар, біз күнделікті оң қолмен көп жазамыз. Оң қолмен жұмыс істеу кезінде біздің сол жақ миымыз жұмыс істейді. Күнделікті жазу, күнделікті математика, күнделікті отчет толтыру, үйдің шаруалары бойынша есеп, оның барлығы біздің сол жақ миымыз дамытады. Ал оң жақ миды дамытатын ол креатив, шығармашылық, өнер, өлең жазу, гитара тарту деген сияқты шығармашылық, сурет салу, оның бәрі шығармашылық. Енді біз не істейміз? Жасы үлкейген сайын адамдар тек қана сол жақ миын жұмсап кетеді. Ал қазір балаларда оң жақ ми, сол жақ мидың дамуы бір қалыпты келе жатыр. Олар сурет салған жақсы көреді, мультик көреді, фантастикаға сенеді. Оң жақ, сол жақ екеуі бірдей дамып келе жатыр. Ал енді біраз уақыттан кейін біздің қоғамның әсерінен олардың сол жақ миы дамып, оң жақ миы фантастикаға сенуі, сурет салу, шығармашылығы баяулайды. Егер 2 мидың арасында байланыс болмаса, екеуі бірдей дамып отырмаса, оның есте сақтау қабілеті нашарлайды. Сондықтан да оқушының есте сақтау қабілетін дамыту үшін алдымен оң жақ мидың жұмыс істеуінің жаттығуларын, машықтарын көбейту керек. 2 ми бірдей жұмыс істеп тұрма, есте сақтауы да жақсы, зейіні де жақсы. Және зейіні жақсы бала ол жылдам оқи алады. Түсінікті ме? 2 мидың арасындағы байланыстар есте сақтау қабілетіне тікелей әсер етеді. Мысалы, қараңыз. Мына жаттығу жасап көріңізші. Оң қолыңызбен жұмыс жасайсыз. Сол жақ ми жұмыс істеп тұр. Енді сол қолыңызбен жасап көріңіз. Супер шынашақ, супер шынашақ, супер шынашақ. Оңай істеп тұрсыз, ал енді екеуі бірдей қозғалтып көріңізші. Мына қолыңызда супер, мына қолыңызда шынашақ. Енді екеуі бір-біріне ауысады. Мына қолым супер болғаннан мынау шынашақ. Қазір проблема болып тұр, қолым деп қолыңызды басқарама жатырсыз. Бұл деген 2 мидың арасында байланыс жоқ. 2 миыңыздың арасында байланыс болған кезде сіз мынаны оңай қозғалтушы едіңіз. Бұны қолыңыз, бұны саусақтарыңыз жасап тұрған жоқ, бұны ми басқарып отыр. Сондықтан есте сақтау қабілетін нашар деп ренжімеңіз. Қазір есте сақтау қабілетін дамытатын ең оңай тәсіл осы нейрогимнастика. Бұл бойынша ютубқа кіріп, Ғаламат онлайн скул, Айнұр нейрогимнастика десеңіз, жаттығуларым шығады. Осыны оқушыларға күнде жасату керек. Түсінікті, есте сақтау дегеніміз 2 мидың арасындағы байланыс. Енді 2 мидың арасындағы байланыстарды дамытудың тәсілдері. Нейрогимнастика, жаңа көрсеттім. Және ассоциация. Ол деген сөзді суреттеу, елестету. Өткен сабақта мысал келтірген болатын шар. Не елестеттіңіз? Қызыл шар, көк шар, жазуы бар шар, ақ шар. Әркім әртүрлі елестетті. Әркімнің елестетуінде ол дұрыс. Және мнемотехника. Осы 3 тәсіл бар. Нейрогимнастика жаттығулары. Ең қарапайымы мынау.
немесе түлкі қоян деген бар. Мына қоян, мына жақта түлкі. Бір-біріне тиеді, екеуі бір-біріне ауысады. Ең бір қиындау жаттығын көрсетейін, екеуінің ортасын ашасыз, мына екеуінің ортасын қосасыз. Екеуі бір-бірінің арасынан өтеді. Енді қайтқан кезде мына екеуінің ортасы ашылады, мына екеуінің ортасы қосылады. Міне, осы жаттығуларды оқушыңыз қаншалықты оңай, қаншалықты қиналмай жасайды, миы дамып жатыр, есте сақтауы дамып жатыр. Нейрогимнастика бойынша басқа сабақтарды айттым, қайдан көру керек екенін. Енді екі ми бөлшегін, екі ми бөлігін бірдей жұмыс істеткізетін ол мына программа бойынша кітабымыздың ішінде тұр. Бір сурет бересіз, ортасынан сызасыз. Бүкіл оқушының назары мына ортадағы сызықта болу керек. Және ол оң сол қолын бір мезетте жұмыс жасату керек. Бір мезетте жұмыс жасатып, мына кубокты бояп шығады. Екі қолы бірдей жұмыс істеп жатыр, екі миы бірдей жұмыс істеп жатыр. Бұл кезде мидың арасында байланыстар орнап жатыр. Ал енді мнемотехника. Сөздерге байланысты сызба сурет салу. Қараңыздар, 4 сөз берілген. Оған қарама-қарсы 4 сөз. Жылы, өзен. Жылы деген сөзді ол суреттейді. Жылы. Сізге не елестеді? Кейбіреулерге от. Маған жылы десе, білмеймін, өзімді өте жылы сезінемін, мен өзімнің қоңыр одеялымды. Сондықтан қоңыр одеялымды елестетемін. Кейбіреулер жылы дейді, мына тұрған бір батарейканы елестетеді, үйімізде тұрған. Жылы, от, газ, әркім әртүрлі елестетеді. Сондықтан жылы деген сөзді ол немен елестетеді? Қасына сурет. Дала. Дала десе не елестейді? Қыр, жасыл шөп, бәйшешектер немесе, қала деген кезде әркім әртүрлі биіктіктегі ғимараттарды салады. Демек, ол оның елестетуі. Сондықтан сөздерге байланысты сызба сурет салу, мнемотехника тәсілімен оқушылардың есте сақтау қабілетін дамыту. Жылы деген сөзді айтқан, оған оқығаннан, оны елестеткен, оның суретін көрген оқушы үшін, әрбір адам үшін әлде қайда тиімді. Бұл осындай тәсіл. Енді есте сақтаумен зейінді дамыту қатар жүреді. Сондықтан егер бүгін 21:00 тікелей эфирді көретін болсаңыз, мен зейінді дамыту бойынша бірнеше жаттығулар дайындап қойдым. Ол тікелей эфирде мұғалімдерге арналған кәдімгідей тренинг болады. Қазір сіз мені көріп отырсыз, еңбек өтіліңіз 13 жыл, 25 жыл, тіпті мен 53 жылдық тәжірибесі бар мұғалімдердің өзі көріп, тікелей эфирлеріме баға беріп жатыр. Сол мұғалімдерге мен тікелей эфирде кәдімгідей сабақ өтемін. Білем, сіздің тәжірибеңіз 40 жыл, 50 жыл, оны құрметтеймін, бірақ осы 1 сағат эфир бойында маған оқушы бола тұрыңыз деп, мен оларға алдын ала ескертем. Зейінді дамыту, әріптер арасынан жемістерді тауып қорша. Өрік, мына жерден табады. Немесе жүзім, ана жерде банан тұр, мандарин тұр деген сияқты оқып, зейіні дамып жатыр, әрі жылдамдыққа үйреніп жатыр. Бұл зейінді дамыту бойынша толығырақ графикалық диктант деген тапсырмалар бар. Бұл зейінді дамытуды қашан қолданамыз? Көбіне оқушының назарын бір жерге жинаған кезде. Оқушыңыз қоңырауға шығып кетті, немесе дене шынықтыру сабағынан келді, оның миының бәрі сыртта, жеген тамағында, үйіндегі мамасында деген сияқты. Ал зейіннің бәрін бір жерге шоғырландырып алу үшін сіз оларға тыныш отырып жасайтын графикалық диктант жасатуыңыз керек. Диктантты жасады, бүкіл ойы бір жерге шоғырланды, енді фокусы бір жерде болып отырған балаға математикадан теңдеу үйретесіз ба, дүниетанудан карта жаттатасыз ба, ол бірден қабылдап алады. Себебі зейіні бір жерде тұр. Өлеңді 10 минутта жаттау тәсілі. Жаттау тәсілі, міне ассоциация, бояуы мол табиғат, бар өнерін төккен кеп, көрген көзге ақиқат, көкпеңбек ал көккенбек. Бір шумақ өлең, өлеңді қалай жаттату керектігін мен негізімді екінші сабақта бөліспей қояйын, себебі сабақ созылып кетті. Бұл тәсілді мен сіздерге тікелей эфирде көрсетіп берейін, және өздеріңізге бір шумақ өлеңді жаттатайын. Жаттату тәсілім осы. Менің өлең жаттау деген челлендждерім өткен болатын. Осы күнге дейін ақылы да тегінде өтіп жүрмін. Көрген оқушылардың барлығы, апай мен жаттап алдым деп айтады. Себебі ол
маған бір кітапты толық жаттатуға көмектескен техника. Махамбеттің 118 өлеңін мен сол техникамен жаттап алдым. Құрметті мұғалімдер, менің негізі тікелей эфирлерім, жалпы өтетін марафондарым ақылы түрде өтеді. Осы күнге дейін мен қазір сізге тегін өтейін деп жатқан тікелей эфирді 500 теңге, 1000 теңге, 2000 теңгеден өтіп жүретін. Неге? Себебі адамдар ақша төлемесе серьезно қарамайды. Алмаған сабақты біреудің кіріп, біреудің шығып отқан ұнамайды. Кірді ма? Болды, мен методика беріп жатырмын, тәсіл беріп жатырмын, көрнекілік беріп жатырмын. Соңына дейін көріп, алып, сабақтың ішіне бір активно отырғаны ұнайды. Сондықтан осы күнге дейін тікелей эфирлерім ақылы болды. Бірақ мен сізге тегін берейін деп отырмын. Сондықтан бүгін кешке 21:00-да тікелей эфирімді жіберіп алмаңыз. Айтайыншы, сабаққа кешікпеңіздер. Себебі бұл тренинг форматта болады. Мұғалімдерге кәдімгі оқушы жасайтындай әдіс тәсілдермен көрсетіп, көрнекіліктер берем. Енді ол тікелей эфирге кірсеңіз, сізді 3 көрнекілік материал күтіп тұр. Распечатка жасап алып, мектепте қолданасыз. Біріншісі, ассоциация суреттер. Енді бұны тікелей эфирде толық ашам. Ассоциация деген не? Ол арқылы оқушының миын қалай дамытасыз? Файлдарым. Ол файлдарды жүктеп алғаннан кейін оны қалай кесесіз? Мектепте, топтық жұмыста оны қалай пайдаланасыз? Және жұптық суреттер деген артынан көріп тұрсаңыздар бар. Бұл жұптық суреттер оқушының зейінін, есте сақтау қабілетін дамытады. Осы бойынша сізді бір 10 беттік материал күтіп тұр. Және сонымен қатар оқушының зейінін дамыту үшін графикалық диктант. Жаңа айттым, қоңырауға шығып кетті, келген кезде бүкіл зейінін бір жерге шоғырландырып алу үшін графикалық диктант. Осы материалдар сізді күтіп тұр. Мен қандай хабарлама жазам, бірден ашып қараңыз. Және міндетті түрде будильник қоюды ұмытпаңыз. Мен сізді 21:00-де өзімнің онлайн кездесуімде күтемін. Уәде берем, осы күнге дейін бұндай тікелей эфирді, педагогтарға арналған тікелей эфирді мүлде көрмегенсіз. Менің заманауи педагог және ғаламаттың YouTube каналдарына міндетті түрде тіркеліп алыңыздар.